сына жазуы күнін жыл сайын атап өту аса маңызды ұлттық қажеттілік. Сол кезде төл әліпбиіміздің әлемдік маңызы арта түседі дейді мәжіліс депутаты Алдан Смайыл. Бүгін мәжілістің әлеуметтік мәдени даму комитетінің көшпелі отырысында осы мәселе жан-жақты талқыланды. Мамандардың айтуынша, түркі жұртының әлемдік өркениеттің ұлы мұрасы саналатын көне жазу үлгілері терең зерттелген. Ал 2009 жылдан бері сына жазуы күнін белгілеу жайы айтылып келеді. Көне жазу күнін жыл сайын өткізіп тұру жөніндегі ұсыныс үкіметтің тарапынан осыдан 3 жыл бұрын құпталды, алайда жүзеге асырылған жоқ. Бұл үлкен күн болғаннан кейін, үлкен мереке болғаннан кейін, тарихқа қатысты болғаннан кейін бір жақсы күнді белгілегеніміз дұрыс шығар. Екінші үлкен мәселе, біз бұны қалайда олайда мектепте арнайы пән болмаса да оқытуымыз керек. Жоғарғы оқу орындарының тарих факультетінде, филология факультетінде бұл пән міндетті түрде болу керек деп есептейміз.